Жара. Дыбыс. Мотор. Құрметті көрермендер, қарсы алыңыздар. Сахна төрінде Жігер Аупбаев пен Мереке Қалбаева. Көруге көздер ашық, сезуге көңіл ояу. Түнімен ұйқы қашып, қалғанда таңға таяу. Ақырын есікті ашып, төменге түстім баяу. Асықпай анық басып, көшеге шықтым жаяу. Халқымыздың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезов, тәңір жаста бұл институт болашақ қазақ қыздарының шамшырағына айналады. Ендеше осы шамшырақтың жарқ сәулесі сөнбесін деп тілейік деп, Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университеті ашылатын кезінде өзінің батасын берген екен. Расында да, қазіргі таңда қазақстандық жоғары білім беру жүйесінде біздің университеттің алатын орны ерекше. Бізде тек қана білім беріп қана қоймай, сонымен қатар талантты да дарынды мәдениет майталмандарын дайындайтын негізгі орталық десек те болады. Құрметті жас достар, құрметті жас түлек, әлемдегі өзіндік дәстүрі бар Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетіне оқуға түсуге барлықтарыңызды шақырамын. Келіңіздер, есігіміз сіздер үшін ашық. Қала, біздің әсем қала. Өзіңге қағат бар ма, өмірлік сұрақтарға өзіңде жауап бар ма? Yeah, yeah, yeah.